Ал Әкем театрда жалғасқан ақынды еске алу кешіне Фаризаның көзін көрген әріптестері, қаламдас достары мен қазақ поэзиясына ғашық қалын көрермен жиналыпты. Кеште шайырдың өлең жырлары оқылып, ақынның өлеңдеріне жазылған әндер шырқалды. Ал қала әкімі орынбасарының кеңесшісі Данияр Алиев, шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаевтың құттықтау сөзін оқып, гүл шоқтарын табыс етті. Дәл қазір Әуезов театрында менің әріптесім Жазира Зәкірқызы да жүр, студиямен байланысқа шығуға дайын. Жазира, кеш қалай өтіп жатыр? Сөз өзіңізде. Жазира, сіз байланыстасыз? Рахмет, өмір. Фариза поэзия әлемінде қаламгерге тән ұлтжандылық, намысқойлық және адамгершілік секілді қасиеттердің биігінен көрінген ақын. Ол Сандуғаш атты алғашқы жыр жинағымен ақ оқырманды елең еткізген. Мазасы шақ, Асау толқын, Маңғыстау маржандары және тағы басқа көптеген туындысы Фариза Оңғарсынованың ешкімге ұқсамайтын қолтаңбасы мен болмысының көрінісі. Бүгінгі еске алу кеші биыл еліміздің әр түкпірінде 80 жылдығы аталып өтіп жатқан ақынға деген халқының сағынышы мен махаббатының көрінісі. Мен апайға арнаған найзағай дейтін өлеңім бар. Кезінде осы 10 жыл бұрын 70 жылында апайдың өзі қалап шақыртып алып елдің алдында оқып тұрған болатын. Бүгін сол өлеңді оқыдым, соңғы бір шумағын оқиын. Сіз жайлы да жанапа өлеңнен де тақпақ көп, үпеткенде самалы жел ұшып кетер бақпақ боп. Мен де айтайын деп едім, сіз туралы бір рет қара перде артында гүл жатқанын әппақ боп. Ақынның нәзік жүрегі самалдан тоңар гүл еді. Халқының махаббатымен ақсұңқар құстай түледі. Ел ғана тұғыр тілегі деп жырлаған Фариза Оңғарсыноваға ғана тән қасиет ақынның шындықтың алдында бас иуі. Өмір, сөз кезегі өзіңде. Жақсы, рахмет. Бізбен Әкем театрдан байланысқа шыққан әріптесім Жазира Зәкірқызы болатын.